төртеу түгел болса, ата-анаға қанша беруіміз керек? Тақырып сол болсын. Отбасылық налог деп айтады. Ол қазақтар қанша ұстауы керек айына? 500 миллион доллар ма? Жаңағы Майвезердің ударлары сияқты ана шабады ғой, нереально. Мәселе, мынау мені құрметтемейді, значит, мен лох көреді дегенсіз ғой, басында, грубо говоря. Кісі мынау деген бар. Тейт дегенсіз ғой, деді. Енді лох деген ол халықаралық деңгейдегі нормасы ғой. Онда қарызлық еркіндік жайында кетейік, тақырып сол болсын. Осында ашынамыз. Еркіндік деп отырмыз ғой, мысалы, тәуелсіздік деп отырмыз. Қарызлық еркіндік жайлы. Қарызлық еркіндік. Өйткені біздің тақырып енді философиялық емес, тарихи емес, саяси емес мысалы да. Біздікі қарыз жағы, бизнес, өзін дамытам деген аудитория. Келісеміз ғой жағын бойынша, иә? Жақсы. Бағана сіз бір жақсы тақырыпты қозғадыңыз, мынау қарызлық еркіндікке қатысты. Сіз айтып отырсыз, мен ақша табамын, бірақ ол еркіндік сезінбеймін деп отырсыз. Сонда бір период болған, ақша табасың, бірақ мен өзім ойлаймын да, көп адамдар, көп мысалы сырт жақтан Алматы, Астанада жұмыс істеп жүреді, примерно табады, ақшасын, тапқан ақшасын үйіне жібереді, бірақ ол адамды еркін дей алмаймыз, өйткені ол тапқанымен қаржылық еркіндігі жоқ. Қаржылық еркіндігі деген сөз, ол тапқан ақшасы өзіне жетеді, яғни тапқан ақшасын өзі спокойно жарата алатын адамды мен қаржылық тәуелсіз адам деп айтатын едім. Сіз қаржылық тәуелсіз адамсыз ба? Мен толық айта алмаймын оны. Өйткені қараңызшы, мысалы қазір, дәл қазір мен белгілі бір деңгейде бір жақсы ақша табатын болсам, оған қуаныш біз айтпақшы, біздегі там сен ақша таптың, оған акционер сенің семьяңдағы бір не болып тұрады. Семьяңдағы әке шешеңе көмектесесің. Мен оны не деп айтамын? Отбасылық налог деп айтамын. Отбасылық налог. Ол шынымен сондай. Өйткені сен қазір өзің ақша тауып, сен тек қана өзіңе салып, өзің жақсы көлік, өзің жақсы квартира, там, жақсы киім ала берсең, енді оларды ойлайсың ғой. Мен сондықтан мен өзімді ол жағынан толық там. Сіз жаңағы өзіңіз сондай заттар алған кезде кінәлі сезінесіз бе? Бұрында қатты кінәлі сезінетін, бірақ қазір қатты кінәлі сезінбеймін. Өйткені мынандай шынымен сондай период болды, айына бір ақша табамын. Сол ақшадан ойлаңызшы, сол уақытта 90%-ын мен неге жіберемін? Ата-анаңызға үйге. Ата-анаға үйге. Отбасылық налогқа. Иә, отбасылық налог 90%. Бізде мәке білесің бе, налогтардағы прогрессивный шкала деген бар ғой, білесің бе? Бізде бере ме? Аз алсаң бар ғой, табысың аз болса налог көп болады да. Көп болса аз болады. Аз болады. А қазір мен сумалар белгілі. Қазір мен ойлаймын, сол 3% не ойдым, подоходный ойдым сол қазір. 3%. Андай бар ғой, аннуитет не ғой, сонда кредиттер деші. Пәтерма, аннуитет. Бірде сума бар да, ол сума сен по-любому 300 мың тапсаң төлейсің, 500 мың тапсаң төлейсің деген сияқты. Қалыпта қандай режим бар еді? Сол кезде қараңыз, упрощенка. Упрощенка, қазір упрощенка менде. Чтобы сенің отбасылық налог сені мазаламайтындай, сол кезде қазір қазақтар қанша ақша табу керек айына? Жоқ, енді ол орта класс деп аталады ғой бізде, ол сөзі ше, орта класс, мен ойлаймын, Қазақстанда орта класс менің ойымша 1 миллион теңге. 1 миллион теңге мен спокойно таза табыс. Ай сайын қалтасын түсетін. Иә, отбасыға. Отбасыға 1 миллион теңге деп ойлаймын мен. Жоқ, осы сонда отбасы деп онда там әйелі бәрін қосқанда әйелі күйеуі болды. Екеуі, 5. А, бірақ біздің әке шешелерімізді бізде сетевой маркетинг сияқты ғой, түсініп отырсың ба? Балалардың несі жоғарыда тұрады да, ана әке шешемізді көбісінде. То есть әкесі, шешесі, одан балалардың табысы бірге болып кеткен ғой. А негізі күйеуі мен әйелінің табысы 1 миллион болса, мен ойлаймын, жоқ, 1 миллион әдемі сома, бірақ ана неге деп ойлан сияқты, қаржылық тәбетіне ше адамның. Аппетитіне. Жоқ, енді не, негізі мынандай бір зат қосып көрейінші, қанша мысалы. Мысалы бір адам бар 300 мың тапты да, біреу бар 700 мың тапты, біз оның табысының сомасына қарай айта аламыз ба, мынау қаржылық тәуелсіз немесе мынау тәуелсіз? Ана тәуелсіздік 1 миллион долларды тауып ол не болуы мүмкін? иә ана тәуелсіздік темасын айтады ғой Илон Маск, қазір білесіз ба, қарыз қанша екен? Енді ол бізде де мысалы айтсам, мемлекеттің тұрғысынан қарасаңыз, мысалы сыртқы қарызымыз көп деген сияқты, немесе келген компанияның өзінің бір несиелері бар. Мынаны айтады да, мысалы тәуелсіз. Тұра тұрыңыз, басып басып келісіп алайық. Кімнің? Илон Масктың жеке персональный қарызы қанша? 500 миллион доллар ма, сонда қарызы бар кәдімгідей, өзінің банктың алдында қарызы, өзінің жеке қарызы. И ненің Тесланың несінің акциясын ол прям жартысын ба неге қойып тастаған залогқа? Залогқа, иә. Иә, анау негізі кәдімгідей қарызы ноу. Жоқ, қып-қызыл миллиардер емес пе, неге жаба салмайды соның бір несін?
Жоқ, жабу қажеттілігі жоқ шығар қазір. Иә, ол процент сөйлейді. Ұнайтын шығар өзіне. Қарыз оған ұнайды. Қарыз оған ұнайды. Ол оған қаржылық тәуелсіздік керек жоқ оған десе. Ол осы жерде мынау сияқты ол. Ол бағанағы берешегінің бар екендігі, оның шешім қабылдауына ешқандай әсер етіп тұрмағаннан кейін ол тәуелсіз болып тұрған сияқты да. Мысалы қараш, мен мысалы білмеймін, айталық там 500 мың табатын бір адам бар, бірақ оның жаңа не аламын, не кем деген шешіміне ешкім әсер етпейді бағана мысалы. Бірақ орысты алатын болсақ мысалы, орыстардың көбі сондай ғой, өзінің табысы өзінікі, ешкімге әсер етпейді. А бірақ бізде қазақта андай ғой, мысалы табысың өскен сайын сен бәрібір өз қажеттілігіңмен шешім қабылдамайсың да. Яғни сен әке-шешеңе қарайсың, жаңа білмеймін, олардың туысқандары ел не дейді деген бар. Анау табысың сені бір белгілі бір деңгейде қазаққа қаржылай тәуелсіз болу үшін көбірек табу керек сияқты ма? Мен бұны қара көбірек тапса, ол көбірек өзің кінәлі сезінеді. Жоқ, мен бұл жоқ, мен бұл ойлағам. Шешім қабылдау бәрібір одан емес та? Жоқ, мысал анда мысал берейінші. Қараңызшы, Ресейде мысалы үшін Toyota Camry 70 деген машина. Ресейде біздің неміздегі Hyundai Accent-тен пен бірдей немесе төмен. Сол сегментінде машина. Сол сегментінде машина. Не, Toyota Camry деген машина. Болмаса шетелге барып келдіген, оларда қатты қиын нәрсе емес. Мен ойландым, бұл не үшін деген сияқты вообще. Ол жақта мысалы нормальный машина, біздің Toyota Camry-міздегі деңгейді машина, ол жақта Mercedes еден басталады. Екі класс, иә. Еден басталады, BMW пятерка деп жаңа. Ойладым, сөйтсем, оказывается, мынандай екен де, ақшалай да шынымен де қазір қарасақ, Mercedes ешкі мысалы 30 миллион тұратын болса, 30 миллионнан жоғары, 25 миллионнан жоғары болатын болса, ана 15 миллион, былай қарасаң 10 миллион разница. 10-15 миллион. Ол 10-15 миллион қайдан келген де? Бізде еще біз бүкіл қазаққа Toyota Camry нормально ғой. Мен ойладым, өйткені бір қазақ салоннан бізді байқасаңыздар, клондар кеше кім сатты ғой біздің? Жаңа Жұматай. Жаңа не сатты ғой? Батырбек Жұматай. Батырбек Жұматай не сатты ғой? Машина сатты да. Там салонда тұрады ол 300, там 23 миллион 600 мың. Бұл кісіден бір адам келеді да, там 23 миллион 300 мыңнан алады да. Иә, бір себебі бар екен, салонда машина жоқ. Бірақ көбінесе клондар осы 500 мың теңге үшін мысалы үшін 10 мың пробег машина ала береді да. То есть мысалы үшін 15 миллион 500 мың теңге салонда тұрса, 15 миллион теңгеге ол 6 мың 7 мың немесе 10 мың пробег жүрген машинаны алуға дайын. Неге? Өйткені салоннан машина алу бұл налогтың, жаңағы айттым, отбасылық налогтың қымбаттауының бір себебі. То есть қараңыз, бір адам мысалы үшін 15 миллион теңгеге Camry алу үшін ол примерно 10 миллион теңгені қасында алған тарату керек та. Налогты тарату керек. Сол арқылы өзіне ол право алады. Сол үшін иә, өзіне ол рұқсат алады. То есть ол машина шынымен де по сути оған 25-30 миллионға тұрды негізі. Иә. Ол машина 30 миллион тұрады. Яғни шетел тұр сондай. Яғни біздегі жас кәсіпкер, енді бастаған кәсіпкер үлкен ақша табу үшін ол тек өзін ойламау керек қой, иә? Екесе. Әке-шешесін ойлау керек. Мысалы, берілетін ақша. Одан кейін жаңағы тағы да олардың қарызы бар, семейінің қарызы бар, мысалы, оны ойлау керек, оны жабу бойынша. Автоматом үйдің ремонты бар, үйдің ремонты бар. Автоматом білінеді. Еще семьяда үлкен болсаң, отбасында еще інілеріңнің ертеңгі жаңа расходтары бар, оның оқуы бар, оның үйленуі бар, жаңа несі бар деген сияқты. Яғни саған примерно соның бәрін ойластырып барып қана ақша тауып конкретный цель қою керек, мақсат қою керек. Иә, оны онсыз алатын болса, сен жексұрын боласың уже болды. То есть, егер сен, ол сенде ол не бар? Ол вариант бар. Иә. Сен олардың өзіңе. Бұл бірақ жексұрын боласың, сен ешкім араласпайды. Бірақ қараңыз, мен оны ойладым. Мысалы үшін Ресейде айтып отырмын ғой, ресейлік бір отбасы, орыс айтып қойын, ресейлік деп айтайықшы, біздің қазақ соны не алсақ. Ресейлік отбасы мысалы үшін шетелге қыдырушы, примерно айталық күйеуі, баласы, әйелі болатын болса, олар 700-800 мың қыдырады да. Біздің қазақтар шетелге бару үшін примерно 2 миллион кетеді оған. Өйткені жаңағы біріншіден люстрасын алып береді, примерно. Жоқ, еще шықса, ол там жанындағы адамдарды алып шығуы мүмкін тағы. Обязательно, мысалы үшін өзі балабан болатын болса, үйде тағы бір екі бірешке болатын болса, ол міндетті түрде сол кіреді. То есть ол уже иә, уже ол 1.5 миллион көтерілді ма? Еще 500 мыңға примерно подарок алып келеді тағы да. То есть 2 миллион жаратып тұр. Бірақ по сути 700 мың теңгеге ол не көріп тұр да? Ана сол 700 мыңның кайфын алып тұр. Бірақ себестоимость 2 миллион теңге да? Жоқ, былай айтқаныңызды қарапайым. Шетелге барып келген кезде де туысқандарға бірдеңке алып келу дегенді енді көруге болады. Әрине, әрине. Мен онда көп көрдім бар ғой. То есть олар там бір чемоданмен келеді, чемоданның жартысы ол подарок. Не факт, что нормальный подарок. Онсыз ол ана саяхатқа барып келгеніне кінәлі санайды. Әрине. Ол элементар андай болады ғой бізде. Мысалы үшін білмеймін, сіздерде болатын ба, болмайтын ба еді. Бір вечерден келесің ғой. Вечерден келесің, кешке қарай үйге қарап отырады. Примерно ертең жұмыс істейсің дегенсіз ғой ол. Осы налог сол ғой. Бірақ бұның мына жағы бар. Орыс, бір Ресейдегі орыс өлген кезде оның өлгеніне бір 5 адам келуі мүмкін. Оның несі бар, иә? Біздікілер өлген кезде, мысалы үшін там біздікі енді минималка енді 50 адам ғой, допрощенка, а так былай енді 100-150 адам келеді да. Ол сол төлеген салықтың себебі. Иә, анау төлеген ақшаң былайша айтқан кезде бір не болып келеді. Оның дивидендін өткен дүниеде көретін болып тұр ғой. Бірақ иә, бұл факт. Бұл жақсы жаман бөлек әңгіме. Мен мына нәрсені айтқым келіп тұр да, бірақ мынандай нәрсе бар да, қош мысалы бұл нәрселердің барлығы. Ана болады ма өлген кезде?
бұл адам қандай еді дейді ғой, жақсы еді деген сөзді пері отырған дейсің да? Көбірек айтылу жүрмін. Көбірек. Бұл бөліскен, налог жақсы төлеген. Налог төлеген деген сөз шығар. Бірақ мына нәрсені айтқым келіп тұр. Қарызға берген. Отбасылық налог төлеген деші. Тақырып қызық болып отыр, бірақ мына нәрсені айтқым келіп тұр да. Жаңадан бастап жатқан примерно бір 20 жасар бала. Ол ата-анасы бар. Скажем, неден бір басқа жақтан келіп бір үлкен қалаларға жұмыс істеуге келді, ол ақша тапты. Мен ойлаймын, бір айына бір 500 теңге тапты. Бірақ бұл жігіт сол 500 теңгенің подоходный налогы бар, семьясына беретін. Ол жерде 80%. Отбасылық налог. Иә, отбасылық налог 80% береді. Бірақ енді қараңызшы, бұл 80% бергеннің кесірінен бұл көп уақытты жоғалтады. Енді қараңыз, бұл адам мемлекеттегі сияқты 3 жыл налогтан құтқарылса, шыл налогтан құтқарылса. Ана бұл қалай деп айтады? Экономический зона болу керек қой. Ана семьясы түсінсе отбасы, бұл жұмыс істеп жатыр деп. Бірақ анау жігіт сол тапқан ақшасын өзінің развитиесін салса, бұл негізі бір жылдан кейін нормальный компанияға, нормальный өрінге шығатын еді. Из-за того, что подоходный налог 80%, ол каждый раз төлеген сайын. Отбасылық налог. 80% төлеген сайын, бұның дамуы ұзаққа созылады. Бір жыл емес, соны шылға созды. Сізге бір оқиғаны айтып берейін, өз басым өткен. О, ашылып отырмаған екен. 2013 жылы ең алғашқы бизнес бастаған кезде, мен жаңағы әртүрлі тренингтерге баруға болды. Баракудан шыққан кезде, әртүрлі тренингтерге баруға тура келді. Сөйтіп, өкінішке орай, айлығым жетпейді. Айлығым 80 мың теңге. 80 мың теңгенің точно бір 50 мың теңгесін үйге бересің, 30 мың теңгесін... Ал қанша бар тұрсында? 7% налог? Нормально кетіп отырған, жақырайшы. 30-40 мың точно кетеді минимум. Үшін ұдығым, әке, мемлекет бар ғой, бізде налог төлемесең, ұстай алмай қалу мүмкін да, бізде ше? Арыстап қоласын. Аль Пачино рөлінде кім еді? Аль Капоне ма? Топ Харди ма? Жоқ, Аль Капоне ма, гангстер ғой. Қайсында? Не, Чикагодағы үлкен не бар ғой? Аль Капоне ма сондай. Е, болмаса наркос бар, наркоста деген бе? Эскобар. Олар налог төлемегеннен ұсталып қалған ғой, білесің бе? Қанша адам өлтірген үшін кешірген да? Сол сияқты бар ғой біздің ше андай да. Мемлекеттік налог Қазақстанның налогы да. Налог системасы, бірақ біздің отбасылық налогы бар ғой, олардың IRS бар ғой. Сондай система жұмыс істейді. Нереалды фиксация бар ғой. Сөйтіп, ақшамды бұдан кейін үйге өте аз берем деп шештім. Не болды деп ойлайсыздар? Бунт басталды. Дәл бунт басталды, ренжу басталды, ұрыс басталды, үйге ақша бермейсің, жібермейсің деген сияқты. Бірақ мен соны түсіндім. Қазір мен әкешіме ай сайын 30 мың теңге беріп, қазір өмір бақи өсіп өткеннен гөрі, одан айта қазір аз берейін. 10 мың теңге болсын десе ойлайсызшы. Ренжу. Беру не вариант. Ұрысса ұрыс, а? Беру не вариант. Иә, хотя бы 10 мың теңге бересің ғой. 80 мың теңгеден. Егер ұрысса ұрыссын, бірақ мен қазір бірнеше жылдан кейін оларға айына 500 мың теңге берейін деген ой болды да. Сол стратегия ақтады негізі. Бірақ ана жерде давлениеге мен мысалы басқа біреу болса, мен точно қазір оған сынып қалатын еді ана жерден ше. Уже беріп қоятын еді, қайтадан әке шешесіне қайтадан ай сайын кім семейді. Жаңа субсидиялық период өзіңіз жасап алдыңыз ғой. Мен біраз уақыт қаштым ана налогтан ше. Жаңа эскобар болдым ғой мен ше. Біраз уақыт қаштым. Тауда қашырдыңыз. Біраз жылдан кейін қазір оны еселеп қайтарып жатырмын да мысалы ше. Пенесімен. Бірақ қараңыз, қаншама адам пенесімен. Қаншама адам осындай неден шығамай қалады ғой. Көп шығамайды ғой. Көбісі әке шешесінен қорқады мысалы да. Ұялады, өзін кінәлі сезінеді мысалы да. Бермейсің ба деп еще ағалар ұрсады өзіне істеп жатса. Еще тағы өзі ғана емес қой. Туысқандар арқылы, ағаларың арқылы әсер етеді ғой саған ше. Жоқ, ол жүйе тетіктері көп па? Жоқ, өте система жақсы дамыған. Иә, бұл жүйе өте дамыған. Жоқ, енді қараңыз. Жоқ, негізі бар ғой, осы феноменді біз айту керек. Отбасылық налог деген бар ғой, ол өте андай бір андай қатыгез кешілмейді мына. Жоқ, бұл қараңыз, біз төртеуміз отырмыз негізі. Төртеуімізде де бар ғой, иә? Бар, налог да бар. Жоқ, бәрінде бар. Сіздерде бар ма сонда? Вопрос неде? Сіздерде бар ма? Қанша налог? Жоқ, енді пайызбен мен айырмашылығы жоқ сияқты негізі, бір шамамен ұстайтын. Мысалы, ақш сияқты бізден налог алып отыр дедіңіздер, иә? Енді бәріміз әкешіміз осы жерден. Сіздер ақш боласыздар ма? То есть балаға солай қарайсыз ба деген сұрақ қой, иә. Ертең сіз салық аласыз ба отбасы? Жоқ, қараңызшы, еще мынандай бізде оңтүстікте мынандай сөз бар. Мысалы әке шеше болса, бүйтіп айтады, баласы туылса, мына бала мені ертең асырайды деген немен өмір сүреді. Сол сондай бір установка бар әке ата аналарда. Мен ол кісілерді қазір жамандап отқан жоқпын просто. Факт қой. Бірақ сондай факт бар. Сондай мына бала мені асырайды деген не бар. Бұл енді дұрыс та шығар, бірақ мен қазір екі балам бар, оларға мен айтпаймын. Мыналар мені асырайды деген философияны өмір сүрмеймін. Мен там кейін не болатынын білмеймін ғой. Мен ойымша мен ондай болмайтын. Салық салмайтын сияқтымын. Бірақ мына нәрсе бар. Салық салмайтын күнге жеткізсін. Бірақ мына нәрсе бар.
Енді ол балалар тоже самое, да? То есть меған там көңіл бөлмей, өзіміз кетіп қалса, мен тоже бір түрлі болатын сияқты. То есть мен бұны қалай айтуға болады, білмеймін оны. Жоқ, бұл үлкен дилемма ша. Үлкен дилемма, бұны мен ойлап жүргенмін. Там андай бір, мындай бір, андай. Пока экономически активный единица болып тұрған жоқ қой бала. Иә, жоқ, мен мына бір мысал айтамын да. Андай бар ғой, мысалы, көп Қазақстанда ажырасу Қазақстанда 7-ші орында қателеспесем. Әлемдік неде рейтингте ажырасу бойынша 7-ші орында. И мен ойлаймын, 7-ші осы ажырасуымыздың 80% екі жақтың да ата-аналарының анау неге екеуінің несіне араласуына, жаңа отбасы араласуына ма? Иә, жоқ. Жалпы тірлігіне. Тірлігіне араласуына. Ақты бәрі там регулятор болып кетесің деп отыр. Отбасылық кішкентай мемлекет деп айтып отыр. Енді нені айтқым келеді да, сол жердегі предъява мынау. Мынау ер адамға, жаңадан үйленген ер адамға ең қиын таңдау иә сенің әйелің, иә ана. Әкешің деген жоқ. Обычно аналар өзі жақсы бір сол кезде бір 80-90 біраз рөл ойнайды сол кезде. Еще сен үлкен ұл болсаң. Үлкен ұл болсаң өзі нереально анау орал. Өте қиын нәрсе. Лучше жаңағы ол жерде ең сорақысы ол отбасылық мынау құтқармайды ғой. Құтқармайды. Өр деп жатыр. 5 есе, 6 есе коэффициентін төлеп, әрең құтылып кетпесең, не факт. Енді сол таңдауға жаңағы негізі мамасы да енді неге мені баған жаңағы Майвезердің ударлары сияқты ана шабады ғой нереально. Сол кезде әйелді мынандай предъява айтады ше. Сен сонда мен құтқара алмадың неден мамаңнан дейді да. Құтқармадың. Иә, құтқармадың. Сен не қылмадың? Мені қолдамадың. Иә, қолдамадың сенің жаңағы сен мамаң таңдап кеттің деген әңгіме предъява болады. Осы предъява көтереді. Кейін ол адам енді обычно олар әлі балалар болып үлгермейді ғой олардың ше. Сөйтіп баласы болып үлгергеннен кейін мына бала әдетте ұл туса анау әйелге айтсаң қара дейсің да. Енді мал қазір үйленгеннен кейін әйелімен не қылып бұл әйелін таңдап кетсе не болады деп айтсаң сұрайсың қарандашы. Жаман болады енді дейді да. Ана то есть сен анау бірақ тура соны сізден талап етеді. Конечно. Сондықтан да айтайын деген десем жаңағы ғой біз айта алмаймыз да қазір әрине біз жоғары бір жақ болып отыр бірақ өзіміз ондай болған кезде отбасы налогты қалай төлемейді ол үшін мәселе болып тұр ғой. Инвестиция саласың ғой. Мен андай мысал айтқым келеді жаңағы неге байланысты ше менде бір не болған менде бір енді ғылыми негіз бар адамның несі адамның миы істегеннен кейін ана афферентный синтез деген бар да. То есть бір нәрсе жасап көреді. Например, айталық тамақ іштің, тойдың, иә, бір ресторанға барын, ұнады и барғың келіп тұрады, например. Бұл афферентный синтез. То есть бұл істеген нәрседен егер адам ләззат алса, немесе бір рахаттанса, оны қайталайды. Мидың несі функциясы сол. То есть өйткені анау ұнаса қайталайды. Енді табыс тапқан кезде табыс ол құрдан құр келмейді ғой. Соны түсініп алу керек та. Табыс ол еңбектен келеді. Еңбек. То есть бірінші еңбек бар. Одан кейін бар, соған байланысты табыс болады. Именно табыс бұл байлай айтқан кезде бұл награда дейді ғой. Сыйлық негізші. Мынау көп адамға біздің елімізде көп адамға мынау жұмыс бұл особо кайф нәрсе емес. Енді қараңыз, кайф болса, мынау қатты маңызды болмайтын еді ше, тапқан табысты. Енді бұл психология тұрғыдан көп адамға бұл қатты еще алғашқы капитал енді өздеріңізде бар шығар, ұнайтын жұмыстан келмейді негізі. Алғашқы табысың. Сөйтіп жүресің, сөйтіп табыс тапқан кезде мына тапқан табыс награда сыйлық болатын болса, сыйлықтың жаңағы отбасы налог отырып алатын болса, дағаншы, отырып алатын болса, адам өзіне былайша айтқанда афферентный синтезде, жаңағы обратный связьде, блин, кайф болды деп айта алмайды да, өйткені кайфын көріп тұрған жоқ қой. Өйткені ол студент болып жүрген кездегі табысы сондай еді, қалтасында қалатын ақшасы. Ең аяқта 300 мың алса да қалатын табысы болып қалады да. Бірақ көбірек қиналады. Көбірек қиналады. А миға қиналған ұнамайды да, сосын не істейді? Айналып қиналмай қой дейді. Қарап отырсаңыздар, менде бір не болған, адам кастинг болған. Ананы да әке шешесі дейді, ё-май, ана бар ғой, оның салықтың налоговый нагрузкасы 90% болсын дейтін ана кіші. Ана бар ғой, мен естіген қасында отырмыз, ана әкесі оны боқтап, анашы. Мен ойладым, не болды сен ондай бір енді әкесі баласын не үшін боқтауы мүмкін енді ойлашы, қандай немен боқтауы мүмкін? Бір қатерге жасап қойса, бір қандай қатер? Или жай әкесі жынды болса? Жоқ. Ана қандай қатер? Ананың әкесі сондай екен да, ана боқтауы білмеймін бар ғой бір ай бір қызды екі қабат қылып қойған сияқты ма бір сондай деңгейде боқтады ананышы сосын қойтан қызарып бозарып кетті анашы не болды деп едім анау айлығы сол кезде бұл қайтып айтайын ба сіздерге бұл не қашан болды азияда 11-де ол 11-де а сол кезде 200 мың теңге табатын 200 мың деген ол кезде қазіргімен санасам қиын жақсы ба жақсы 600 мың теңге айлық алатын адам ғой 200 мың теңгенің бар ғой 120 мың ба 120 мың теңгесін алып қойды екен алар сол қалған 50 мың теңгесінде аренда тұрады мен бөлісімші қалтасың 30 мың теңге қалады ойнашы сен 200 мың теңге қайда қаласың қазір 600 мың теңге
600 мың теңгенің примерно 400 мыңға алып қояды. Квартираға 120 мың теңге бересің, 700 мың өмір сүрсең қалай болсаң? Я анау бала негізі Америкада неде, Англияда оқып келген, тіл білетін, болашақта оқып келген конкретно андай еңбекқор жігіт еді. Вот содан тастап кетті вообще. Вот содан кейін не қылмады? Уже жұмыс істеуге тырысмады қазір. Енді бір жерде бір ток бір сол қазіргі айлығы сол бір 200-250 шығар. То есть 2012 жылы 200 мың алып жүрген жігіт қазір 200-250. Өткен бөлім неге? Өткен қазір ақша жоқ. Бермеймін деп айтса оңай болып қалды да. И бұл рефлексия адамды құтқарды ғой. Ана балам мен отбасылық салықтың енді көкесін сөгіз көрдім де. Ана балам сынып жіберші кәдімгідей. Кәдімгідей. Үші әкесі жұмыс істемейді. Әкесі андай. Ана бір Бауыржан Момышұлының мінезін сипаттайды ғой, көрмегеніміз білмейміз ғой. Енді қатал, қатыгез, мұны қатыгез емес, қатал болған деп. Мен анау кісінің көрген кезде мен енді соны не кітапта оқығанда ананы көретім де. Бауыржан Момышұлы жаман деген жоқ, просто енді анау кісінің несі суықтығы, там бүйтіп не қылады, жұмыс істемейді өзі, ішеді. Бірақ ана бала оқығанда бізден бірге грантта оқыды. Ананы жеген неге енді ұрысқанда как будто түн ұйқысын төрт бөлген адам сияқты сезді да. Ана бала сынып кетті содан кейін бар ғой. Осындай жағдайда енді не істеу керек? Өзіміздің арамызда мысалы қалай, өйткені жастар қарап отыр мысалы. Соны біз қалай шештік? Мысалы қазір біреу алып мен налог төлемейін деп жүрмесін деген ғой. Иә. Бұл жерде мүмкіндігінше анау бірінші жол бар ғой мысалы, менің жолым бағанағы сияқты болды да. Айтыңызшы қандай сіздің жолыңыз? Біраз беріп отырдым жаңа мысалы да, айлығымнан ше, бірақ қысқарттым. Несінше? 10-15 мың теңге беремін, қалғанын полюморсыз істейсің. Бірақ ештеңеден гөрі хотя бы жақсы болды деп ойладым. Андай болды ма екен, қарыз төлеген кезде бар ғой. Ұзақ қойнау ма? Жоқ, қарыз төлегенде қашып кетсең жаман ғой. Бірақ бір аз болса беріп тұрса да не ғой. Аз болса беріп тұрсаң хотя бы анау қатты тұрыспайды да. Қараңызшы, мен бұл жерде бұған нені біліп алайықшы, мен өткенде ойладым да. Осы қарызда бар, қарызшы. Бұл енді сіздің ата-анамыз алдымызда қарыз негізі шын. Оны мойындаймыз ғой. Мойындаймыз. Правда, енді өлшенбеген қарыз, конечно, белгісіз қарыз. Жаңағы сумма жанаш. Қараңыз. Әдетті өмірде мәселе қараңызшы, ойлаңыз сізге бір адам қарыз болды деп ойлайықшы. Пока баламыз бізді түсіну үшін орнымызға жаңағы айтады ғой, Иса пайғамбардың жақсы сөзі бар ғой, басқа адамнан саған қалай қарым қатынас құрған қаласаң, сен де солай құр депші. Біз енді ата анамызды жау немесе жаман деп жатқан жоқпыз ғой, бұл енді факт. Жақсы жақсы көреміз, бірақ адамдық ішінде не қалады, дискомфорт береді. Былай ойлап көрейікші, егер бізге бір адам қарыз болған болса, қарыз, ол адаммен қандай сценарийде, қандай варианттар жақсы көрінеді? Біріншісі қарызды сразу бересіз, сүйеміз. А біздің вариант ол не вариант? Почему? Өйткені біздің қарыздың суммасы белгісіз. Иә. Ол не вариант, атпадайды. Өтілмейді. Өтілмейді, ол қарыз. Ол сумма жоқ қой, мысалы 600 мың теңге деп айтса, жарайды, құтылатындай қып. Екінші вариант бар, ол значит төлеп жатыр. Төлеп жатыр дейік. Аталық айына 50 мың теңгеден беремін деп келістік. Ана қарыз төлеп жатыр. Ол төлеп жатыр. Енді осы төлемей қалды ғой. Ойласаңшы. Вот қандай вариант дұрыс болады деді. Қараңыз, бір адам сізге келістіңіздер. Қарызы 50 мың теңге айына төлейді ол сізге, беріп тұратын. Тікене 5 жылдың ішінде. Ол ай сайын беріп жатыр. Бірақ бүгін жаңағы бізге енді айттық қой, бере берейік. Бірақ пока азырақ берейік, өйткені сол ақшаны білімімізге жұмсайық деген сияқты. Сол кезде мен соны тренингтерге жұмсадым ғой. Иә. И көбісі сол кезде мен даже туысқандарым, достарым көбісі түсінбеді. Өйткені қарсы болды. Ол тренингке деген шалуған шоқисың ба? Яғни анау сен наоборот сол моментте қолдау күтесің да? А қолдау жоқта наоборот саған давление пресс басталады. Қарсы, иә. И сенде уже сол моментте көбісі негізі сынады деп ойлаймын мен осы моменттерде, сондай сәттерде ше. 80-90 пайыздан. Жоқ, қараңыздаршы, мен ойлаймын да, негізі қара, сен қарызсың қарашы, саған біреу қарыз. Айтақ, саған енді қараңызшы, қошбар, жақсы, сізге мысалы қарызым мен де мысалы, иә. Сіз еще мен сізге жай-жайдан бөліп беріп отырмын. Бірақ сіз көріп тұрсыз, мен алған ақшамды, тауып жатқан ақшамның сізге бермей жатқан ақшамды қайта жұмсап жатқанымды. Ол сіздің көңіліңізден шықпайды. Өйткені ол тренингке сіз сенбейсіз мысалышы. Менің алып жатқан кітабыма сіз сенбейсіз. Өйткені сіз біліп тұрған жоқсыз, ертең оның маған пайдасы әкелетін ше. Вот ең жаман сол жерде ғой. Жоқ, енді қараңыз, жоқ, бірақ мысалы, мынасын айтқым келіп тұр, қараңызшы. Біздің көбіміздің отбасы, жоқ, біздің деп қойшы, а негізі ана отбасының бюджеті ана баланың табысына қатты қарапқан құны жоқ қой негізі. Онсыз да өмір сүріп жүрді ғой, дұрыс па? Енді былай елестейік, давайте. Бір адам бар, ол адамға біз қарызбыз, біз қарызбыз, қараңыз. Или сізге қарызсыз, сізге ол ақша қарапқан құныңыз жоқ. Бірақ ол қарыз сізге ше. Мен просто ана негізгі идеяны түсіндіргім келіп отыр да. Идея қандай? Анау адам сізге аз болса да айтақ 50 мың теңге төлеу керек еді, бірақ сізге айына 10 мың теңге беріп жүр. Бірақ түсіндірді, 10 мың теңге беріп жүр. Бұл бір сценарий. Екінші сценарий бар, ол 10 мың теңге төлемейді. Үшінші сценарий бар, ол қашады. Бізде қашу не вариант, потому что бірге тұрып жатырмыз. Енді бізде екі вариант бар қазір. Аз сумманы төлеп тұру бар. Ол сумманы төлемей қою бар. Бірақ сіз оған қарап қалған күніңіз жоқ. Неге онда 10 мың теңге төлесе біз оған кешіреміз да? Неге түк төлемесек оған кешірмейміз? Бір адам. Қарап қалған күніңіз жоқ ақшаға.
бұл жерде енді көп нәрсе сенің істеп отқан ар жағындағы ертең осымен үйреніп кетеді, маған ештеңе бермей қояды, бұл ақшаны өзі құр, яғни ол сенбеу ғой адамға дегенше. Өйткені ол ақшаны, значит, ол басқа жақ құртып отыр деп ойлайды. Достарымен қыдыруға құртады деп ойлайды мысалыша. Кейінге құртады, яғни қажет емес нәрсе, одан айта. Мен қазір оны үйрету керек деген шығар, мүмкін де болар шығар мысалда. Жоқ, мен бұлай ойлаймын да, мен бұл, то есть, ана орысшасында, что значит для родителей эти деньги внизу? То есть, мен соны не айтамын. Қандай мағына береді ол ақшаға? Сол момент мен де осыны ойладым ғой, мысалы, мен қазір беріп отқан ақша бермесем, бұл кісілердің өмірі өзгереме, өзгермей ме деген сұрақ қойдым менші. Негізі өзгермейді. Қарасам, қатты өзгермейді екен дейсің менші. Берсеңіз керісінше кері өзгеру мүмкін да? Сол маған кішкене жеңіл болды да. Негіз бар, екінші сылтау, сылтау деген екінші себебім бермегенімнің. Мен қазір одан айта оларға 30 мың теңге бергеннен гөрі өмір бақи, мен ешқандай дамымай қалғаннан гөрі бір жұмыста жүре бергеннен гөрі. Қазір қиналайын, бизнес жасайын, ұрыс естейін, бірақ біраз уақыттан кейін олар мені түсінеді деген ой болды да. Сол сенім болды менің басымдашы. Үміт, сол үміт иә. Сол үміт былай айтқан кезде ақтап шығарды өзі. Ол ана кәсіпкерлік рух қой бір. Жоқ, мен ананы сатқым келеді да. Негізі жаңағы мысалы үшін айталық, саған ақшаға қатты қарап қалған күнің жоқ, біреу саған қарыз, ол екі вариант бар еді ғой. Сен келісен сумманы төлей алмай жатыр, окей, екі вариант бар. Енді ол аз сумманы төлейді, немесе төлемей кетеді, қашып кетеді, не вариант? Иә, осы екеуінің қайсысы вариант еді? Жоқ, былай құрып көрейікші ақырыңыз. Мен сізге қарызбын ақшаны, сіз менің беретін берешегіме ешқандай тәуелді емессіз, онсыз да күніңіз кайф. Бірақ мен соны бермей кетсем не сезінесіз? Немесе шама шарқым дегенше әйтеуір бірге беріп тұрсам не сезінесіз? Соны айтқым тұр. Не сезінесіз? Иә, маған қараңыз. Бермей кетсеңіз, ол еще келіспей бермей кетсеңіз, иә, үй шарасы. Иә, ол ақша туралы емес, ол уже құрмет туралы кетеді. Иә, иә, иә. Но мен сыйламайды. Иә, ол сыйламайды. То есть ол ақша айталық болса 20 мың теңге беріп отқан. Бірақ 10 мың теңге беріп отыр, келістік. Бірақ 10 мың теңге бермей кетсе, мәселе 10 мың теңге емес. Мәселе, мынау мені құрметтемейді, значит, мен оқып көреді ғой, басқа, грубо говоря. Мен қалай беріп отқандығым шешіп кетіп тұр ғой, көрдіңіз бе? Иә, иә. Сондықтан да жаңағы егер тет дегіз болған жерде. Лох деген ол халықаралық деңгейі деген арман сізді екі жерет екі жерет дейді хол деп қоясыз қасы жағына қарай жоқ локс дейміз енді қараңыз сол сияқты ата анасынан отбасылық салықтан құтылғысы келетін адам мен ойлаймын мына нәрсені істеу керек біріншіден ана ата анасына деген құрметті білдіру керек біріншіден вообще мен ойлаймын негізі бір айтса бар ғой қанша беріп жатқанын емес қалай беріп жатқанына басымдық қою керек қой иә негізі ата ана ойламайды ғой бала маған төлесін деген ой болмайды ғой оларда сол сияқты мен ойымша қуаныш мырзаға келсем құрмет иә ол жаңағы бір бейсаналы деңгейде бір түсініксіз зат қой жаңа мысалы қараңыз ол ақша емес құрметті байлап алған ғой түсініп отырсыз ба 30 мың теңгені әкеліп бірақ жаңағыдай бір білмеймін тілін тауып бір дұрыстап сөйлеп берсем немесе жаңағы 50 мың теңгені бүйтіп лақтырып берсем деген сияқты әңгіме болып тұр ғой негізі даже бермей қойып нормально сөйлессе болады конечно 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 жоқ мына нәрсе ғой одан кейінгісі нәтиже көрсетсең сен мысалы айталық сол жарайды мысалы екі ай шыдайды саған үш ай шыдайды бірақ нәтиже көрсетпесең сол кезде тағы сұрақ туындайды иә мысалы да егер сен мысалы уже сол ақшаң жарайды ата анаңа бермей жатсың бірақ сен уже какой то нәтиже көрсетіп жатрсың мысалышы уже бір жобалар жасап көрін өзгерістер бар өмірде движение басталып жатыр яғни ол сенеді ғой ертеңші мысалышы түсінесіз ба яғни мынаған жаратып жатыр екен ғой деген сенім болады да мына жерде андай біле бастайды ғой қарашы андай ол нәтижені немен өлшейді сол үшін маған нәтиже көрсету керек болды немен өлшейді ол кісілер нәтиже ақшамен жоқ нәтиже әр ата анада мына мынандай ғой мен үнемі келіп айтып отыруым керек мысалышы міне мынаны жасап жатырмын қараңызшы депші мысалышы бұл да бағана есеп беру құрметі иә конечно жоқ қараңыз өте маңызды вовлекать етіп көреді да негізі қараңыз ата ананың қорқынышы не негізі ше бізде сепарация деген өтпеген көбімдар сепарациядан өтпеген деген неге сепарация деген сепарация деген ол сепаратордан шығар десек па сепарация деген сөз екі мысалы үшін ана мен баланың екеуінің екі тұлға болуы ғой то есть екеуі негізі екі бөлге бөліну кіндік кесілу иә негізі бізде физикалық тұрғыдан бөлек болғанмен бұл не психологиялық тұрғыдан екеуі бір болып кеткен ғой то есть баланың косягі менің косягім баланың жетістігі менің жетістігім баланың ақшасы менің ақшам болып кеткен да и маманың позор болуы менің позорым болып кеткен то есть ол сепарациядан өтпеген да енді қараңыз негізгі ата ананың қатты қорқынышы ақшаны алып қоюдың себебі де негізі қазір енді ата анадан сұрасақ бүйтіп түсіндіріп береді ба сен бұзылып кететін едің деп айтады ол жерде өзінің обоснованиесі бар негізгі ата ананың негізгі қорқынышы ол ана контрольді бақылауды жоғалтып алу то есть анау кетіп қалды да баланшы еркіндік деп отырық қой енді ол негізгі бүйтіп қарап отырсаң психологиялық тұрғыдан ана баланың еркін болғанын қаламайды ата ана баланың ақша таба бастағанда ана ата аналық билігін құлдыратады конечно құлдыратады сондықтан егер де сен ата анаңды ол темаға вовлекать ететін болсаң ең бұл енді анау ең тегін вариант арзан варианты сен вовлекать етесің сонда ана ойлайды не болып жатыр екен то есть өзі де қызығады то есть анау баланың жасаған бизнесі менің бизнесім болып кетеді да ол үшін ата анаға көбінесе бір батасын алып тұру сияқты иә батасын алып тұру сияқты араластыру
екінші вариант бар. Осы жерде еще сенің тағы да негізгі бізде мынандай бір тағы да психологиялық бізік бар. Мен мысалы атлетшік болған кезде біз жақсы көремін ғой. Ал тойшық болған ұрсыз түгіміз. Көп адамдардың ол жерде кәсіпкерлердің қателігі ата-анаға өзінің жұмысына қиындық айтпайды. Өйткені қиындық болса ол значит нашар адам. Жақсы көрмей қалады. Иә, тек қана жетістікпен бару керек, тек қана ақшамен беру керек. Негізгі анау негізгі үлкен нәрсе, ана біз ақша беруіміз ғой. Қараш мама. Ана помните, баяда біз кішкентай кезімізде не алысқа тапап беріп жүрдік қой. Мама мен ол периодында ғой, мама мен бетімнен сүйші, мама маған қарашы деген сияқты ғой. Ана ақша ол біздің негізгі дипломдарымыз ғой, негізі кішкентай алысқа тапамыз ғой, негізі. Негізгі. Сондықтан егер көп кәсіпкер, тем более 90% кәсіп жүрмей қалады деп отырмыз бірінші жылдан кейін. Ал ата-анаға біз ойлаймыз. Тек қана біз оларға бізді біз жетістікке жеткен кезде керекпіз деп ойлаймыз. Негізі ол емес ше. Шартты қабылдау мысалдары. Шартты қабылдау. Сондықтан егер айтса, мынадан деп отыр, что-то кленіп жүр, звонда алмай жатыр, офис что-то не қылып жатыр, арендатор андай болып отыр десе, негізі ана ата-ана да вовлекация етіп қатты қиын неге түспейді. Енді осы жерде бір нәрсе. Тура осындай вопрос менде болған. Я менде түсіндіріп айтасыз. Сіздер неткен өмір ғой, Құдай жоқ қарама. Тек мен ата-анам көріп отса, қазір маған ренжіп қалуы мүмкін, бірақ мен ренжімейді деп ойлаймын. Блоққа тықса олар. Жоқ. Сіздер сөйтіп ойламайсыздар ма? Ата-анамыз ренжіп қалады деп. Жоқ, менде сепарация болған маған, соның разницасы жоқ қатты. Біз айта береміз. Жақсы. Жоқ, мен қатты нәрсе айтқан жоқпын, бірақ тура сондай жаңа айттым ғой, мен де түсіндіріп айттым, мен болмай жатыр деген сияқты. Бірақ ол кезде ол кісілердің маған деген махаббатына бірақ бүйтіп айтады. Сен лучше қайтсай онда дейді. Осы кезде не істеу керек? Жоқ. Сен лучше қайтсай онда, сен барып жұмысқа барып тұрсай дейді. Сен енді өзіңіз білесіздер ғой, ана бизнесте алғаш бастаған кезде там қиын болады, барлық клиенттер болмай жатады, сен пайда келмей жатады. Сол кезде сен қайтсай деген сияқты бар. Иә, осы күні Құлан мырза мен ана тұрғыдан келсем де, мысалы онсыз да ата-ананың саған деген сенімі бір білмеймін бір жұқа болып тұр өте. Сен андай фейлдардың кеп айтсың. Ол сенім иә? Шарт сенімдер иә? Ол сенім емес, андай білу сияқты болып тұр ғой. Бірақ енді сол әлсіз сенімнің өзін бағанда сен фейлдарыңды айтып жатырсың. Ауыр кетті. Одан сайын андай неғып жібермей ме, мынау онсыз да біліп ем осының қолынан келмейтін деген сияқты. Тағы біздің мынандай нәрсе бар ғой, бизнес деген нәрсеге сенбейді да. Иә, иә. Жоқ, бизнес соқсердің концепциясы жоқ қой. Мүлдем жоқ. И сен бизнеске істеп жатырмын десең болмайды дейді да, мысалыша. И ол уже 100% миында провал қылып тастағанда, айттым ғой саған мысалы, ақша келмеген сайын не ол ақшалап отырсың ба? Басқа нәтижемен өлшейді. Иә, егер ақша келіп жатсың ба, ақша келіп жатсаң нормально деген сөз да. Ал егер жаңағыдай проблема айтып отырсың ғой, бір екі рет көрдім, уайымдап кетеді ғой. Уайымдайды. Кәдімгі уайымдап нетеді. И маған қаламаймын да, менің ата-анамның олай менің жұмысым жайлы солай қабылдау. Өйткені олар көтере алмайды ол жүк. Мынандай бір зат қосайықшы маған нәтижені өлшеуге қатысты. Мен бір танысым болды, мен бұрын кәсіппен жаңада айналысқан кезде, енді мен кәсіпкерсіз болғам. Жазбасаңшы, экс кәсіпкер депші. Тұрақты ұлттық компанияда жұмыс істеу үшін да, мысалы түсінің, сен ауыстың кәдімгі кәсіпке бардың, әкешеңнің миына сыймайды ол да, оның картинасында жоқ ондай әрекет. Ана мына жерде сенімен мақтанып дастархан басына айтылатын болса, мына жерде енді біртүрлі тірлік істедің ғой сен. Сөйтіп мен бүйтіп ойлап жүрдім бағанадай, ақша нәтиже көрсете бастаған кезде бұл вопрос шешіледі деп ше. Сол кезде бір кәсіпкермен кездестік, ана кісі дейді, отбасында 5 адам екен, 5 ағайынды, 2 ағасы бар, 2 әпкесі бар. Ананың екеуінен пәтер алып берген, екеуінен үй салып берген, әке шешесінен үй салып берген, ананың әрқайсысына машина, бизнес, ананың бәрін қамтамасыз етіп берген. Ананың 4 ағасы да, әпкесі де мемлекеттік қызметте істейді. Мынау ғана жалғыз бизнеста. Енді нәтиженің қырғын көрсетіп тастаған ғой. Ақшалай. Ақшалай. Әкесінің айтқан әңгімесі мынандай болған ғой, балам қашан нормально жұмысқа тұрасың деген. Ана кісінің өлшемі, нәтижесі нормальный жұмыс болып тұр да, яғни әкесі түсінетін. Мемлекет қызметі. Немесе банкте бір 80-100 мың алып жүрсең де нормально болуы мүмкін ол. Достарымен отырған кезде баласының не істеп жатқанын түсінетіндей айта алатын болып тұр ғой бұл. Жоқ, конечно, жоқ. Біз андаймыз ғой, ана болады ғой. Палау пісіру үшін шарттар бар ғой, жаңағы күрішің әдемі болу керек, болмаса жаңағы сары сәбіз болу керек деген сияқты. Негізі біз айтып отырмық қой, негізі бұл ана баланың жетістігі, мен жетістігім, баланың қасиеті, мен қасиетім болып кеткен ғой. И біздің негізі көп жерде дастархан кезде мақтанып айту үшін ол понятный нәрсе болады, действительно, немен айналысатын ше. Там понятный жаман, бізде бар ғой, не үшін понятный болады, потому что адамның басында понятный болса жақсы жаман деген оценка бере аламыз ше. Например, мысалы үшін айталық, там сварщик, понятно, жаман. Хотя сварщик там миллион табуы мүмкін да. Иә, одан көп табуы мүмкін ше. Одан әлде болады мысалы үшін. Акиматта жұмыс істейді, понятно, значит жақсы деген сияқты да. Қайта ол 80 мың деген ақша табуы мүмкін да. Сондықтан ол негізі анық болу керек та. Ал бірген кәсіпкер дегенде тоже мутный деген ба ғой, қандай кәсіпкер, немен айналысады. Оның үстіне ол кісілер оны өзінде көрмеген ғой. Ол кісілерге андай коммерция деген бір не еді ғой ана. Спекуляция сияқты еді ғой, бір алдаумен жақын жатқан зат болып тұр ғой. Иә. Сонымен не болды? Қараңыз. Ертең болашақта сіздердің айналысатын келген тақырыбын айтып жатып қарашы. Ертең сіздердің балаларыңыздың айналысатын тірлігі сіздерге түсініксіз болады ғой. Конечно,
Жоқ, кім саша? Понятно, бір мамандық шығады. Жоқ, мысалы, киберспорт. Artificial intelligence бір неге істеп жатыр, или там киберспорт дейді там саған. Айтуымыз мүмкін, я балам істеп жүрсін, я нормально жұмыс атырсай деп, маркетолог болсай деп, мысалы. Ол маркетолог ол кезде ашып. Гидер маркетолог оқысайшы, кесе жіберді. Маркетолог болсайшы. Қашан маркетолог болсын деп айтқан жатырмыз де. Жоқ, енді мына сұрақ. Шештіңіз бе сіз ата-анаңызбен қазір семейный алып? Иә. Жоқ. Қалай болмаса айта аласыз ба, айына қанша беріп отыр? Қалай шештіңіз? Мен ешнәрсе бермеймін қазір, ол сұрамайды. Танақ ішіне бермейсіз? Иә, жоқ, олар кәсіптері бар, олар маған вообще сұрамайды. Бұрын да сұрамаған? Неге сұрамаған? Бұрын да сұрамаған ғой, өзім ғой. А, бірақ просто өз-өзің кінәлі. Өзім кінәлі сезініп жүрген мал. Оны ата-анаға жауабым жоқ. Сіз ше? Менде де сондай ма екен? Біз негізі ешқашан былай қатты сұрамаған, бірақ берген білмеймін. Менде проблема болмаған ешқашан да. Ондай ғой. Сіз проблема болмаған. Шештіңіз ба қазір? Сұрақ қандай жаңа? Ата-анаңмен осы жаңағы семейный налогты, отбасылық налог шештіңіз ба? Мен шештім. Беріп отырасыз ба, бермейсіз ба әлі қазір? Шештім деп айта алмаймын, шештім деп айта алмаймын. Жоқ, әлі күнге шейін алғандай бар. Қарым-қатынасқа кейде кері әсер ететін мәселелер бар ғой. Мен былай шештім. Пенсия ба? Былай шештім. Ең бірінші мен түсініп алдым бір күн, отырып істедім. Не керек бұл кісілерге? Ба, претензиясы азаю үшін не істеу керек? Ең бірінші алдым да, жаңа несі бойынша санаторияға жібердім. Кішкене ақша бола бастады несі бойынша. Бір плюс қолды десі бойынша. Одан кейін түсіндім несі бойынша. Қайда үйдің көңілі толмайды үйдің несі бойынша. Полностью біраз бұзып тастап, автоматта барып атасымен бірге үйді жағдай ремонт етіп тұрмын. Үлкен плюс қолды ана жерінде ше. Әкеме жаңа көлік несі бойынша. И одан кейін айттым, бәрі бар ғой несі бойынша, келісі несі бойынша. Енді ай сайын давай келсек, пенсияларым жоқ несі бойынша. Мен ақша бөліп отырайын. Қалайша? Мынандай сумма, белгілі сумма. Сол болса қанағаттанасыңдар ма несі бойынша? Иә. Сөйтіп ай сайын соны жіберіп отырамын негізі. Келісі оның договор. Иә, келісіп уже жаңағы несі бойынша ше. И осылай мен қазір той нормально да уже. Жоқ, ай сайынғы несі. Өйткені мен есептедім, қанша керек сіздің расходыңызға ай сайынғы. Үйіңіздің несі бәрін жасалынып қойды қазір. Мысалы да, жаңағыдай жер қалаңыз сырт жағын тұрады. Енді жер үйде жаңағы санузел бәрі үйге кірді дегенсіз ғой, несімен соның бәрін кіргізіп берді содан кейін. Содан кейін той қазір шешілді да. Несімен ше. Жоқ, негізі иә, менде де сондай, бірақ мынандай деп ойлаймын, бұл жерде қандай ана ойынның ережесі анық болу керек та. То есть бізде ана мынандай ғой, ойынның ережесі, например, футбол ойнап жатсаң, менің ойымша қолмен гол соғаны нормально, ананы ойынша қолмен рука болады деген сияқты ғой. Сонда отырып ашып сөйлесе алу керек. Ашып сөйлесе алу керек. Бізде бірақ проблема, мынандай проблема туындайды тағы да, ақша деген табу тақырып. Сөйлесуге болмайды. Болды, бітісімен қалып кетеді. Бірінші ақша тапқанға дейін маған қиын болды да, кейін ақша тапқаннан кейін мен соны шешуге тырыстым отырып жаңағыдай ше. Ол жерде сен ақша тапқан кезде саған жеңіл. Конкрет не қалайтын, екі жақтың претензиясын тыңдап алайық несі бойынша, чтобы сіздің маған реніш болмайтындай, и мен де ай сайын түсініксіз не үшін ренжіп жүр, не үшін ондай болып жатыр деген сияқты ше. Чтоб ешкім сұрамайды мысалы да, ай сайын жібергізіп отырып, қазір кейде болады мысалы, есім шығып алса, есім салады, балам пенсия қайда. Мысалы ше. А, мәке, қара, сіз енді белгілі бір деңгейде жетіп қойған не ғой, кейс қой. А мысалы осы бір жаңағы өзінің қалаулы табысына жету жолындағы кісілерге не істеу керек? Жоқ, айтып отырмын, бір ең бірінші ата-ана кері тартатқан сияқты әсер етеді. Мысалы өзімнің Қуаныш мырза екеуміз жақсы ана неміз бар ғой, құрғап кету деген ше. Сен бастап кезеңде қанша ақша тапсаң да сезілмейді. Yeah. Миллион теңге тап, мысалы да, бір жарым миллион. Өйткені не үшін? Себебі сенің семейный жаңағы налогыңнан кредит жиналып қалған, мысалы ше. Уже әке шешеңнің бір екі тыққан ана несі бар, қарыздары бар, жаңағы сияқты үйдің ремонты бар деген сияқты ше. Олардың бәрін есептесең бір 5 миллион теңге минимум керек болады да, мысалы ше. Яғни саған чтоб солар жабу үшін кемінде алдымен бір 5-6 миллион теңге табу керек. Мен сол ақшадан уже көбейгеннен кейін барып қана сезіне бастадым да. Ал анау құрғап кеткен ғой жердің, анау жаңбырда күн қатты істен құрап кетеді ғой, и су тигенмен ішіне кіріп кетеді ше, толмайды әлі. Сезінбейді ана ақшаның, даже миллион теңгенің бір ай келіп одан кейін үш ай тағы миллион теңге болмай қалса, ана уже миллион теңге болмаған сияқты сезінесің. Ана сияқты ана сөз бар, онда ше, бұл ақшаның берекеті жоқ деп айтасыз ғой. Берекеті жоқ емес, просто финансовый не ғой, жаңағы кассовый разрыв. Просто иә, ана жерде семья минусқа кетіп қалған да бірнеше ай несімен ше. И соны толтыру үшін сен біраз жұмыс істеу керексің. Сондықтан ең алғашқы тұрақты түрде бір табысқа шығып алу керек. Хотя 500 мың ба? 500 мың ба? Айталық, мысалы, әр семейде әртүрлі ғой, минусқа кеткен байланысы ғой. Қанша минусқа? Мен неме мысалы, айына миллион теңге жеткілікті болды да? Мен былай ойлаймын, қазір бүйтіп қойдым ғой, көп әкешілерің жаңағы нелер ғой, жаңағы ипотекасына қарыз. В среднем 10 миллион қарыз ғой. Ана қазір шықса 10 миллион қарыз шығады. Тыққан-пыққан каспидегі кредиттер, ана айтатын, мен ойлаймын, бізде бір кредит айтса, значит екі кредит айта алмаған ғой бізде ше, в основном. Сондай да? Сондай негізі ше, сұрайсың, қанша бар, тағайт деген шығады да. Төлеймін, төлеймін деп па? Ана кейбір байқамай машина соғып қойған, андай бір қарыз алған, жаңағы бір соғымды қарыз алған деп. Мен ойлаймын, средний 5 пен 10 миллион теңге андай, ана андай, иә, бұл бұлардың ішінде бір екі үшеуі андай легальный қарыз.
қағаны там картадан ұтылып қалған бір нәрсе болған адамдар нелегальный тағы да қарыздар қоссаң анау не қылатын құқықтық шығын предъява жоқ бірақ моральный не беретін кезінде там 98 жылы қалған қарыздар десеңші примерно бір 10 миллион теңгедей 5 миллион теңге жарайды иә бірақ сонда 5 миллион теңге деші 5 миллион 10 миллион деген арасында бар соны жапқаннан кейін оныншы жаңағы ремонт деген тоже отложенный нелер бар спростар бар ішіне кіреді жаңағы ремонт деген отложенный спрос қой иә сол бір 5-10 миллион теңге бар одан кейін барып қана жаңағы қандай да бір андай бір нормальный әңгіме туралы болады әйтпесе оған дейін неде осы қаржы сауаты туралы онлайн курстар бар ғой соны высшая школа экономикидің соның курстарын қараңыз да андай бір қызық айтады да егер бұл қаржылық тәуелсіздік туралы болатын болса әңгіме сен кімнен тәуелсіздік алып жатсың дейді да бір объект болу керек қой дейді сен тәуелсіздікті алатын ол жоқ болса сен онда сен өлшей алмайсың дейді сол еркіндік деп айтамын да мен жоқ олар өлшейді ол бүйтіп айтады негізі бұның концепциясында сен мемлекеттен тәуелсіздікті алып жатсың дейді да мысалы сен жаңағы пенсияға жеткен кезінде сенің күнің мемлекетке қарап тұрмаған болса бағана 42 ба қанша бір ақшаға болсын басқа сен өзің шешім қабылдай алатын болсаң осы сенің жаңағы қаржылық сауаттылығыңның нәтижесіне жеткен қаржылық тәуелсіздігің дейді енді осы концепция мысалы бағана отбасылық қарым қатынасқа алып келетін болса сенің табыс таба бастағандығың үйдегі табысқа отбасының әке шешенің табысынан тәуелсіздікке келгендігің ғой иә негізі иә басында получается бұл жерде қараңыз енді сіздің табыс таба бастағаныңыз өзі сізді қаржылық тәуелсіз етіп тұр иә yeah, бірақ ата анадан ақша сұрамауың иә yeah, ата анасыз бір өз шешім қабылдай алуың өз күніңді осы жерде бірақ екінші этап туып тұр осы тапқан кезде ол кісілердің сізге деген тәуелділігі туып тұр да қаржылық анау андай ғой жаңағы андау жоқ ол салық қой иә мемлекеттің қоятын иә мысалы үшін компания ашасың сен болды сразу айтады ғой так стоп давай так аш біздің құтты болсын алла разы болсын давай так не болды давай 3% төле деген сияқты жаңағы болмаса там 20% төле кпн деген сияқты ол сондай ол сен как только сен экономический активность дейді ғой иә экономикалық жаңағы неге бастайсың бір кәсіп немесе жұмысқа бастайсың ол не обязательно там бизнес бірақ енді осы жерде қараңызшы андай мемлекеттер бар ғой үлкен салық алатын табыстан мысалы 50% 70%ға дейін бірақ олар мемлекетте прогрессивный школа иә барынша жағдай жасауға тырысады медицинасында болсын білімінде болсын басқа да болсын иә бізде ол жаңағы алған сол налог ол неэффективно жұмсалады деп айтқыңыз келіп тұр ғой сонда иә жоқ егер мысалы енді білмеймін ата аналар да көріп жатқан болуы мүмкін ғой егер сен мысалы жаңағы балаң салық мемлекет компания ретінде қарайтын болсаң сен оған жаңағыдай субсидия немесе арнайы экономикалық зона сияқты мүмкіндіктер беру керексің болашаққа көбірек аламын жоқ негізі бар ғой жеме жем келгенде анау баланың беретін ақшасы негізі бар ғой анау қазір блокчейн деп не қарайды ғой ақша қайдан келді біз қазір істеп жатырмық қой үлкен жаңағы сквозной аналитика істеп жатырмық қой бүйтіпші там анау эколинт қайдан келді қай жаққа барды қашан төледі деген сияқты шы егер сенің ақшаңа бір метка жасап бар антикорды сияқты болады ғой метка ше жіберсең анау ақша примерно бар ғой 20 күннен кейін демей ақ қояйын 3 күннен кейін бергеннен кейін ше бір тойдағы иесінің қолынан шығып қалуы мүмкін ол ақша то есть ол қатты үйдің керек жарағына кетіп жатқан жоқ негізі ше бүйтіп қарап отырсаңшы негізі бүйтіп жеме жем қарасаң жоқ мемлекеттің алған салығына саған беретін бір қызметі бар иә yeah. енді мысалы ата ана болатын болса ол сол алған салығын қандай дивидендпен қайтару керек балаң қарап беру керек па не істеу өзі біледі ол ол жерде не жоқ қой счетный комитет жоқ бағана қараңыз неде түсіндің ғой счетный комитет жоқ контроль жоқ антикор жоқ ашық отырып келісу деген бұл мәселе сөйлесілу керек па сөйлеспеу керек па жоқ мен ойлаймын жоқ бұл жерде бар ғой неадекватный тақырып өзі неадекватный тақырып қой сосын сол жерде енді ауыл кісілерден там вопрос бар жоқ былай ойлаймын да негізі ол ана не қылады типа ақша керек болып көрінеді бірақ жеме жем қылып қарасаң анау ақша бір білмеймін там бір жыртығын жаппайды да негізі андай бір ойран бір сол үшін негізі кімде жақсы істеймін мысалы артефакт деген бар ғой негізі андай бір стратегия жақсы сияқты бар ғой там мәкенің жаңағы стратегиясы жақсы жаңағы көзге көрінетін қолмен ұсталатын нәрселер кету керек та иә мал мал теппейді жоқ например кредит төлейсің ғой вот басқа кредит алады сезілмейді мысалы кредит төлеп бересің вроде нормально жабылды басқа кредит алады барып то есть ол кредит бітпейді вообще бар ғой ол не вариант лучше жаңағыдай туалетті сырттан үйге кіргізіп беру душын жөндеп түсіндім да жоқ әрине оның бәрі не ғой ең бастысы бұл жердегі по любому біз енді ата анамыз жақсы көреміз одан вопрос жоқ конечно мысалы иә ол несімен и тура бізге мысалы өткенде айтып едік қой сен өміріңді жақсарту үшін бір суммаға шейін жетеді ары қарай жинау үшін не істеу керек сен одан да көп табу керексің да айталық менің айлық расходым 2 миллион теңге болатын болса мен бірақ тағы кейінгі балаларыма қатысты бір квартира алу үшін жинауым керек болса значит мен 3 миллион 4 миллион табуым керек та 2 миллионның үстіндегі нәрсе жиналады мысалы да дәл сол сияқты ата анамызға да тура андай қылып жеткізу емес несімен ше кішкене артығымен берші мысалы да ол жинала береді да по любому ше өйткені біздің мақсатымыз сол кезде любой жағына келген кезде көбірек ақша табу ғой иә сен көбірек тапқаныңа ата ана да заинтересованы болса иә әрине иә саған сен соны уже беріп не істеген сайын өз енді былай айтқан кезде борышымыз ғой біздің алдымыздағы несі жоқ бұл иә бұл жердегі андай ғой негізі өте жақсы нәрсе істеп жатсың негізі бізде қазір мына видеоны көріп жатқан адамдардың ішіндегі көбісі мына қаржылық сауаттылықты өзінің деңгейінде білемін немесе қызығамын деп ойлауы мүмкін бұл адамдардың оқығандардың гарантия беремін 99% Киосакидің кітабын оқыған
жаңағы қаржылықта не тәуелсіздікке байланысты немесе басқа да жаңағы бода шиферді оқыған қалғандары. То есть мен ол гарантия ол сол жерден оқыған. Ол жерде мынандай бір әңгіме айтылды, типа тапқан табысыңның 10%-ын өзіңе бер, бірнәрсе деген сияқты тапшы. Қазақстанда айталық средний айлық, кеше мынандай бір статистика оқыдым. Қазақстанда миллион адам айына 1000 доллардан жоғары табады екен. Миллион адам Қазақстанда айына 1000 доллардан жоғары табады. Миллион, или миллион отбасы мен, жоқ оны қатты Егман. 400-500 доллар. 400-ді 450 мың табады дейші. 450 мың деген 10%-ын экономдаса не болады? Бір жылы 450 мың деген болады. То есть сен как бы неше жесінде 450 мың деген. Ну, жарайды 10 жыл істе 4,5 миллион теңге болады. Инфляция. 10 жылдан кейін 10 мың доллар жинайсың сенші. То есть қандай да бір инвестиционный не жасау үшін ол айлығы программа жүру үшін, үшін 10 мың доллар керек. Сонда сен 10 жылдан кейін кірісе бастайсың да. Сондықтан мен ойлаймын, экономия бұл жақсы стратегия емес. Қаржылық тәуелсіздік, қаржылық еркіндікке бару үшін. Ол действительно бізде білем бір 3-4 миллионнан кейін сөйлесу керек сияқты. То есть ол күшті қазір көремін анда ше. Бір акция там бір нәрсе деп шығады да, қарасаң не түрі, не киімі, не жеген ана не ролик бар ғой, ана открой бизнес там, в Москве там бір нәрсе там, да буду сдавать квартиру. Сосын келгенде открой шлагбаум дейді ғой, өздері оказывается охрана келген бір әңгімелер андай высокий ше. Сол сияқты біздің адамдардың именно осындай осы тренд маған ұнамайды. Жақсы тренд қаржылық жаңағы грамотность деген ше, бірақ бәрі әлі алатын айлығы 200 мың теңге, бірақ жинап отырсады. Ол как бы сенің ниетің ақша жинау болып тұрса, өзі көп ақша тап болды. Құдайға шүкір Қазақстанда ақша жинап байғаннан гөрі көп ақша тауып бай болғаны да? Иә, өте. То есть ол не керек? Бұл жерде как білмеймін там. Қабілет любой нишаны ақша табасың бар ғой. Осыны сіз қалай түсіндіресіз ата-аналарға? Мысалы қараңыз, элементарно шетелге шығып келдіңіз. Шетелге шығып келдіңіз, нормально ақша жаратып келдіңіз. Ата-анаңыз сізге айтуы мүмкін. Там не үшін ол ақшаны жаратасың, жинамайсың ба деген. Немесе мен білемін ғой сіздің расходтарыңыз. Сол сияқты мен де мысалы сөйтіп жаратқан кезде маған айтады, "Не үшін сен квартира алмайсың?" деп. А оны қалай түсіндіремін ата-анамызға? Жоқ, мен ата-анаммен чисто экономически сөйлегем. Мен негізі мамам мен папам мен мына сөз шеберлігімді мойындайды да, бір жақсы жері ше. И қатты спорт етпейші негізі ана өткен экономический расчет. Мысалы үшін қараңыз. Мен тұратын квартира, мен көбін таңғалуым мүмкін, мен квартирада тұрамын, иә. Бұл менің осознанный саналы түрде жасаған нәрсем. Мен қазір тұратын квартира 270 миллион теңге тұрады. Мен ол жерге 700 мың теңге аренда төлеймін. Айына. 700 мың теңге. Бір жылда 8 миллион теңге. 10 жылда 80 миллион теңге. 30 жылда 240 миллион теңге. Анау 270 миллион. То есть мен 30 жылда еще ол арзандайды ғой. То есть анау инфляциясы бар, анау бар, анау бар, иә. 30 жылда. Егер де мен қазір негіз айтады да, 12-15 жыл жақсы доход дейді. Мен егер 700 мың теңгеге 15 жылдық нәрсе квартира алатын болсам, демек мен примерно 70-80 миллион теңге квартирасын аламын. 70-80 миллион теңге. Енді сен ойлаш, мен ақыры 800 мың теңге төлеп, мен 70-80 миллион теңге қандай квартира бар? Примерно білмеймін там қандай біздің там басқа бір мен ана квартирам қазір 600 квадрат метр. Мен онда примерно 150 квадрат метр квартира аламын. Мен неге айына 700 мың теңге төлеп, то есть үш есе арзан квартира тұрғым керек та? Сол логика жоқ та ешқандай. Ана бүйтіп түсінбей қалды басында, конечно, связка да ше. Жоқ, бұл жерде ана бағана өзіңіз айтқан зат сияқты, мысалы сіз экономикалық тұрғыдан есептеп жатырсыз, таразы былай басып тұрған сияқты, бірақ ананың келеді да мына жағына, жаңағы менің баламның пәтері жоқ, бұл неуспешный дегеніңізде дықеті қалады ғой, болды. Сол үшін сен білім көресің үшін сияқты қандай айтамын да, мен лучше ана квартираға берген ақшаны мен лучше бизнеске салайын, мынаннан көп ақша табамын мен, болды. Сондықтан да вообще негізі қарашы, біздікілер андай нәрсе істеп алған қателік бар да, типа ол инвестиция десе үй деген ше. Төлесең өз квартираңа төлемейсің ба? Өз квартираңа төлемейсің ба деген андай қателік бар да. Андай не ғой, мысалы инвестиция деген не ол? Инвестиция бірақ нәрсе үшін жасайды. Дивиденд алу үшін. Сен негізі ертең үстіндегі табысың. Табысың көресің. А сен квартира аласың деп үй алғаннан кейін сен оған ешқандай пайда көрмейсің, наоборот төлей бересің ғой, ремонт жасайсың, анау жасайсың, мынау жасайсың. Менің стратегиям рахат. Мен тұрамын бір квартирада. Ескерме көшіп кетемін, болды. Ал хозяин төлей, ремонт дейді ана жерде, басқа квартира алам барып. То есть сондықтан да мен оны түсіндіріп ағамын. Мен не үшін сөйлеп ремонт жасамаймын, мебель алмаймын дейсіз ғой, несі бойынша. Ақша разысы жоқ, иә. Единственный балалар қабырғансыз да, мен соны бояп беремін, бітті сөйлеп қайтамын, болды. Ана да уже ол ремонттайды, ана мынау уже бычытып кеткен, как бы қартты не қалады ғой. Негізі мырзалар тақырыпты әдемі қозғадық деп ойлаймын. Қаржылық, мына тәуелсіздік жайлы несі бойынша біраз нәрсе айтылды. Ата-анамен қатысты өзіміздің жаңағы, яғни қорытындылай келген кезде біз ең бастысы қазір ақша жинауды емес, ақшаны қалай көп табуды ойлауымыз керек. Ең дос ма? Железобетон стратегия. Жақсы. Сіз не айтасыз бүгінгі тақырыпқа? Сол айтамын. Главное там ақшаны көбірек тапсын. Жаңағындай ата-анама беремін деген тақырыпты ойламай қойсын, ол по-любому береді ғой. Өйткені біз ата-анамыз сыйлаймыз,
ата-анамызды біз құрметтейміз, ол налогты қалай төлемеймін деп ойлағаннан гөрі. Біз мысалы ойламаймыз ғой, налогты қалай төлемеуге болмайды деп. Біз наоборот көп ақша табай береміз, сосын сол налогты бере саламыз. Единственный вариант, мен көбірек ақша табам. Қазақстанда мүмкін ондай. Өте көп мүмкін. Мүмкіншілік өте көп. Әбден мүмкін десеңіз? Әбден мүмкін. Сіз қортындай кезде не дейсіз? Мен қортындай кезде мен ойлаймын, бұл бір басқа бір тақырыпқа кіріп кететін шығар, бірақ бұл жаңа отбасылық салықтың дұрыс емес берілуі, оның бағанағы түрлі затқа әсер етіп отқандығы, адамдардың сол бір жаңағы минустан, жаңағы кассовый резервтен шыға алмай қалып отқандығы біздің ақшамен қарым қатынасымыздың дұрыс еместігінен сияқты. Егер ақшамен қарым қатынасымыз дұрыс болатын болса, ол бір өмірдің құралы сияқты қарайтын болсақ, онда бағанағы мәселелердің бәрі соның салдары сияқты болып көрінеді. Мен осыны бір затты қосып сұрайыншы, енді педагогикалық тұрғыдан қосатын болсақ, ата-ананың балаға қоятын көп предъявасы, көп проблемасы, артатын бізегінің бәрінің 80-90% қаржылық мәселесінен дейді. Яғни оның өзінің қаржылық проблемасынан ана балаға туындайды. Бағана қарапайым қабырға бояған кезде біз оған ұрыспауымыз, ана қабырғаны бояу мен үшін бөл еместігінен ғой. Егер мен оны тік тұрмайтын болсам, мен оны ұрыспайтын едім, да? Деген сияқты. Егер біз мысалы қаржылық мәселемізді реттеп алатын болсақ, табысымызды бағана орта табысымыз болсын, онда маған қызығы бағанағы баланың бақытына қол сұқпайтын еді. Иә. Жоқ, мынаны айтқым келеді тағы да. Бізде өткенде бір не көрдім, типа бір мем сияқты болды ғой. Там шеф, у нас проблема, у нас мы не можем выполнить план дейді да. Это не проблема, это последствия. Давай разберем проблему дейді да. То есть ана бұл болатын нәрсе, бұл салдар деп. Симптом болады. Иә. Негізі біздегі мысалы үшін жаңа айттық. Өткенде қателеспесем қанша дейді, құдайым ау бар ғой, 500 ба 600 ба, тұр жаман бір сан. 12 да не дейді, кәмелетке толмаған қыздардың жүкті болуы қазір неше сондай бір. И бұл проблема ма? Жоқ, бұл проблема. Иә, бірақ проблема емес, бұл салдар да. Бұның салдары бар. Жаңағы біздің өзі бізде тағы сөйлесе алмайтын 4-5 тақырып бар. Біріншісі бұл жыныстық тәрбие жайлы. Бұл тәрбиені сен сөйлеспедік екендік өмірде ол теманы көрмейтін әңгіме емес қой. Сондықтан да оны сөйлесу керек, соның кесірінен и әйел қыздарымыздың да и ұлдарымыздың да өзінің жаңағы не проблемалары болады. Екінші нәрсе, осы өкінішке орай осы екінші қатты мәселе, бұл ақшалай. То есть ақшаны еркін, то есть қаржы деген теманы сөйлесе алмау. То есть ана бергіңіз берсек те тығып береміз, ақшаны там қанша тығып қоямыз, ана балам қаншаны сұрап алып атсын, тауып атсын, болмаса ана кішкентай кезінде балаға айтқан ақша немен оңай келіп жатыр ма деген сияқты. То есть правильный қате установкалар бар. Бұны бір шешіп алу керек та, бұл шешілмесе вот ақша туралы сөйлесе алмаймыз, не болады, бір пастыңды проблема туындайды. Негізі айтсаң бір, жаңа мәкең айтпақшы, бір әңгімемен шешілетін тема ғой негізі. Бірақ ата-ананың ол темаға байланысты өзінің қорқынышы бар, баланың ол темаға байланысты қорқынышы бар. Сондықтан мен бұл жердегі мықты шешім бір психологқа барып алу деп ойлаймын. Мен ойлаймын сондай бір. Мен жақсы психолог болып керек болса айтайын. Я үшінші тема адамның ішкі сезімдері жаңағы қорқсам не болады, анау не болады деген. Я төртінші нәрсе бұл жаңағы қателесуге байланысты, бұл как өзінің установкалы. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл жақсы болды тақырып, бұл тақырып қашты. Мен ойлаймын андай бір кейде болады ғой, бір қазақ сорлы, қазақтың андай бір минустары бар, үйдегі зорлық зомбылық, балаға бір нәрсе деп отыр тақырыптар көтеру керек шығар. Бірақ негізгі көтерілген тақырып ол салдары. Негізі осы действительно ақшадан негізі қатты қиналмасақ, анау бәрі кетіп қалмайды ғой, по-любому адамның өзі жындылығы болады ғой. Бірақ ананың 80-90% негізі болмайды деп ойлаймын. Сондықтан да керемет тақырып қозғады. Мәке, рахмет, алла разы болсын. Керемет тема не болды? Сіздерге рахмет, құрметті мырзалар. Алдағы уақытта төртеу түгел болса бағдарламасы жалғастырады деген ойдамыз. Қонаққа келіп тұрыңыздар. Мәке, шақырған кезде. Одан кейін канал менікі, бірақ бағдарламасы сіздерге. Айтыңыз енді. Құрметті оқырмандар, сіздерге ұнады деген ойдамыз. Егер шынымен ұнап атса, тағы да қандай тақырыптар естігілеріңіз келеді, осы төртеуін жинаймын, үш қонақты шақырамыз. Бетек, мәке, қызық болшы, мен өзі ашылып жатырмын, байқадыңыз ба, пара бағдарлама мықты болғаннан кейін. Бетек, бір инсайт алып жазсын, өзі не түсінгенін жазсын. Не алдым, не түсінгенін. Иә, сіз сыйлық берейік, қандай сыйлық береміз? Айтыңыз ба, мәке? Сыйлық айтпай берсеңіздер ше, сыйлық бар екендігінің өзі бір уәде ғой. Жоқ, не болар, честно болар ғой. Оның басындағы сыйлық ойлап қалған шығар, жаңағы енді камера береді деп ойлап қалған шығар. Ол ренжітті ғой там. Вроде подарок беріп тұр, ренжітеміз оны. Одан шешіп алайық. Қандай мәке? Өз бүгін енді қаржылық тәуелділік айтық, ақша ойнатайық. А, түсіндім бар мәке. Ақша жақсы береді бар ғой. Жоқ, енді қараңыз, мысалы қанша беруге дайынсыз жақсы ал, атыңыз ал. Қанша бересіз? Мен тығырдыңыз ба? Өзіңіз атып тұрсыз. Мен ойлап қойдым, кітаппен жауан ба деп шығасыз ғой. Мен ойлап қойдым, кітаппен жауан ба деп ойлап. Жоқ, енді бүгін қаржылық тақырып болды, ақша берейік деп енді сіздерге сеніп отқан ғой десең. Жақсы, қанша бересіз? Құлан мырзадан сіздерге сыйлық. Қазір осы ұстап қала беремін сізге. Білмеймін, айтыңыздар қандай. Жоқ, былай істейік, қараңыздар. Шартын бірінші істейік, ойын ғой, шартын істейік. Біріншісі, бұл қандай нәрсені түйді? Там қысқа емес, мен ойын бір әдемілеп, өзінің бір кемінде бір үш сөйлемнен тұратын өзінің ойын жинақтайтын. Өтінішкен, қатты мақтай бермеңіздерші.
ойбай керемет болды инсайт емес, конкретно нақты мен сапа соған қараймыз біз. Әдемілікке мақтағанға қарамаймыз, несі бойынша өткенді бір қараймын да, нелер арасында. Біздің мақтауда тыңдауға байланысты психология проблемамыз бар, осы тарап қозғап. Келесі нелер. Онда проблем болса бір психолог бар, айтыңыздар ма деп. Қараңыз бетек. Бірінші солай, то есть адам ішімен түйген нәрсесін. Түйгенде ол не жазады? Не өзгертетіндігін жаза ма? Ол не түсінді болды ішін, оны еркіндік берейік, оны көрейік. Не өтті, қандай ойлар қатты әсер етті өзіне, мысалы, егер сондай проблема болса, мысалы, маған осындай нәрсені шешуге көмектеседі екен мына жаңағы нәрсеңіз деген сияқты болса, мына нәрсені түсіндім деп. Сондай бір амалы бар. Иә, инсайт, не амалға итермелетіндей инсайттарын айтса, ол кезде ол керемет. Қанша берсіз қоламыз айтыңыз? Мынандай болса ше, егер ақша емес, бұл мысалға қарашы, ана ақша берді, білмеймін, бір қысқа уақыттық мәселесін шешеді ғой. А бірақ бұл кісімен бір консультация болса, егер мысалы онлайн или тірдей, ана өмірлік азық болуы мүмкін ғой. Вот, мен құтқардыңыз. Ақшадан кеттік енді. Кітаптан басал. Ол ақша ғой. Ол ақша ғой. Ол әлі налға айналмаған ақша ғой. Ана болды, Каспиде тұрады ақшашы. Бірақ ол нал емес қолшы. Сол сияқты қазір Құлан мырзамен сөйлесу. Ол балық берген жоқпыз, біз қармақ береміз. Құлан мырзаның 20-30 мың теңгесін алғаннан гөрі, одан айтып оның жеке консультация. Қанша тұрады? Бір сағат консультация? Не үшін маған қарасын? Айтсай айтшы енді. Давайте Құлан мырза, сізден бастайық онда. Менде нең бар, жүнді ма бар ғой. Тема өзі атып шықты. Мен кітаппен не қылайын деген бар ғой. Жоқ, анау онда бітсін. Сұрақ простой. Консультацияңыз қанша бір сағат? 300 мың теңге. Вот 300 мың теңге бересіз онда. То есть налмен емес, налмен емес, условно единица дейді ғой, уе деп тұрады ғой. Қалай ақша табудың бір жолын көрсетесіз оған, жақсы ма, егер идеясы болса? Хорошо, онда былай болсын, продажа, маркетинг бойынша консультация. Мен оны сіздер сияқты психологтан, философтан кетемін. Кім психолог бұйырды, кім философ? Ақырын лақтырды ғой. Философ мынау. Психолог ма кең, мен емес. Ладно, хорошо. Бірінші сіз значит, бірінші неде орынға сон береміз. Бірінші орынға сіздің жаңағы неңіз береміз. Бір сағат. Иә, бір сағатты консультациясын кеңес бойынша. Екінші орынға сіздің кітабыңызды береміз. Хорошо. Бұл не бойынша? Иә. Жаңа екінші орынға. Таңдайсыз, өзіңіз таңдайсыз. Сізге ұнаған сіз таңдайсыз. Сізге ұнаған өзіңіз таңдайсыз. Комментарий. Ұнаған. Мен басқадан деймін. Мен басқадан деймін. Тағы бейнесі болсын мейді. Бар, тыққан бар. А, мен онда кітап беремін. Кітап бересіз. Бизнес симфония қолға несімен, қолтаңбамен бірге. Менен жақсы. Енді келесі тақырыпты мен ойлаймын, әдемілеп кім тақырып ұсынады? Ең мықты тақырыпты қойған тақырыпқа мен лично өзім бұмайды налог беремін. Нал беремін. Нал бересіз ба? $100 беремін. $100? Ой, әні кетті. Қанша бар ақша? Жазыңдар. Көрсетемін қайда, мен ақ беремін бәзін. Жақсы, сендік сендік. Шығара саламыз, қош бірі шығара салады. Жәнек мырзалар шығара салады. $100. $100. Ең мықты тақырыпқа. Қандай тақырып сұрасың? Мәссаған, қош мырза. Ол тақырыпқа видео түсірсек, сол тақырыпты алды, иә? Келістік, иә? Иә. Тақырып ұсынады, соған видео түсірсек, сол адамға не береміз? Оны Жәнек мырза қарайды. Жәнек мырза өзі таңдайды. Тақырыпты ма? Жоқ, егер де біз бірінші жазған, сол тақырып түсірген түсірсек, бір тақырыпқашы соны алып шы. Жаңа айтқан ұсынды ғой тақырыпты. Соған видео түсірсек, соған $100 беремін. Иә, екінші бағдарламамыз, екінші эфиріміз қай тақырыпта болады? Сол тақырыпты ұсынған адамға соны ұсынамыз. Бірінші ұсынған, иә? Жақсы. Сіз бірдеңе бар ма, бересіз бе, бермейсіз бе? Беру керек па? Беру керек па? Беру керек па? Бәрі беріп отыр тоқсыз. Жоқ, басқаша форматта көрейік келесі эфирде. Жақсы, жақсы. Ескендір мырзаның сыйлығы келесі жолы аласыздар. Ал жаңағы Құлан мырзаның, Құлан мырзаның мен айтқан тапсырмаларды орындайтын болсаңыздар, сіздерді сыйлық күтеді. Сондықтан комментарияға go, достар. Төртеу түгел болса, осындай қызықты тақырып болады. Келесі бағдарламаларда жүздескенше сау болыңыздар.